Қостанай облысындағы төтенше жағдай кеше түстен кейін, яғни шамамен 16:00-де басталды және Әулекөл аудандағы бірнеше елді мекенді шарпып үлгерді. Атап айтқанда, Озерное ауылындағы 8 үй мен 1 мекеме және Лесное ауылындағы 1 үй зақымданған. Бұған қоса Аманқарағай ауылында 100-ге жуық үй өрттің астында қалды. Төтенше жағдайлар министрлігі жедел штабының таратқан соңғы ақпаратына сәйкес, Қарабалық және Ұзынкөл аудандарында да өрт тіркелді. Әсіресе кепкен шөп пен орман ағаштары жанып жатыр. Қазір оның ауқымы анықталып, өртті ауыздықтау шаралары қолға алынды.